Сәлем достар, микрофонда мен Ильяс Байсейіт, бұл информатика каналы. Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз екі өлшемді массив матрица. Жалпы массив дегеніміз ол бізде, сіздер білесіздер, ол бір атаумен біріктірілген, яғни бір типтес элементтердің жиынтығы, яғни оның типтері міндетті түрде біреу болады, и оның атауы біреу болады. Мен массивті көрген кезде бір этажды, бір көз алдыма бір этажды общага сияқты бір көз алдыма елестейді, яғни нөлінші номердегі бөлме, бірінші бөлме, екінші бөлме деген сияқты бізде ассоциация береді. А тең мысалға мына жерде 5, 6, 7, 8, 9 болатын болса, мысалға осы жерде бір көз алдыма мынандай А деген мысалға общага, осының ішінде нөлінші, мынау бірінші бөлме, мынау екінші бөлме, мынау үшінші бөлме, мынау төртінші бөлме деген сияқты елестейді. А мынау сол, соответственно, әр бөлмеде тұратын элементтер, яғни әр бөлмеде тұратын адамдар санына теңеседі. Ал матрицаны мен көз алдыма елестеген кезде бұл жерде уже өлшем бар, яғни бұл жерде тек қана бір этаждан тұратын болса, а матрицада как будто бір екі, кем дегенде 2-3 этаждан тұратын бір үлкен какой-то бір этажның бір үй елестейді көз алдыма. Олай деп айтуым тектен тек емес, себебі матрицада бізде былайынан. Бізде яғни мынандай этаждар бар, және олардың орналасқан колонна, яғни бағандары бар. Біз бірақ білеміз, что ол санау всегда нөлден басталады. Соответственно, мынау бізде нөлінші, мынау бірінші, мынау екінші, яғни бізде наоборотдан кетеді. Именно, соответственно, 1, 2, 3, 4 емес, 0, 1, 2, 3-ке шейін барады. Бұл бізде екі өлшемді массив деп аталады. Ал матрицамен, яғни екеуінің айырмашылығы, матрицада баған саны мен жолдар саны бірдей болады. Қазір давайте осы жерде квадрат болады, мына жерде квадрат емес, яғни 3-те 4-ті. Қазір осыны салып көрейік, бізде сол кезде бір деңе шығу керек. Так, осыны алайық. Мынаны А деген атауда тұр. А деген атауда бұл массивті былай береміз, қараңыздар. Ең алдымен, яғни бір жақтау береміз. Бәрін өшірейін. Бір жақтау береміз. Осы этаждың ішіне, бір үлкен этаж үйдің ішіне, яғни этаждар саламыз. Бір этаж, неқта екінші этаж. И мына жерде, соответственно, мына жерде үшінші этаж болады. Енді осының ішіне мен сандар берем. Бұл 10, 4, 2, 7. Мына жерге 4, 17, минус 3, 8. Мына жерде 1, 5, минус 8 және 6. Так, енді қараңыздар, бізде осындай екі өлшемді массив бізде дайын болды. Бірақ та бізде бар болғаны бағандар саны 0, 1, 2, 3. Мынау бізде. Так. Бітекші optionsқа бар, configure idle деп. Былай жасайыншы. Courier деген бірді. Courier не болмайды. Осы да. Окей, дейікші. Сол кезде. Мені қарасаңыздар, бізде мына жерде, мынау бізде 0-шы, мынау 1-шы, мынау 2-шы, мынау 3-шы колонна. И, соответственно, мынау бізде қазір данный момент 0-шы этаж, мынау бізде 1-шы этаж, а мынау бізде 2-шы этаж болып тұр. 2-шы этаж. 2-шы этаж. Енді бұл жерде мынандай нәрсені білу керек біз, қараңыздар. Егер естеріңізде болса, біз осы уақытқа дейін А0-шы дейтін болсақ, бізде мысалға, егер де мына элементтер жоқ болатын болса, А0-да бізде 10 болып тұр. Бұл ситуацияда бізде
А0 дейтін болсақ, бізде целиком этаждың барлығы шығып жатады. Қазір міне 14, 2, 7 деген шығып тұр. Енді қараңыздар, осы жерде целиком шығып жатыр. Бірді басатын болсам, бізде 4, 17, минус 3, 8 шығады. Енді қараңыздар, арасындағы элементке тоқталу үшін мен бұны алу керекпін ИТ, GT бойынша. Например, мынау 0-ші бағанның 0-ші орнында тұр деген сөз. Значит, мына жерге мен ИТ-ны берем. ИТ дегеніміз бұл бізде жол бойынша, ең бір жол бойынша береміз. Ол 0-ші жолда орналасқан. Қаншашыншы баған? Соответственно, бұл 0-ші баған. Бұл бізде 10 деген санды береді. Яғни бірінші I болады. Одан кейін қасында G болады. G бізде баған болады. ИТ бізде жол болады, ал GT бізде баған болады. Егер де осын беретін болсам, менде кодта 10 деген шығады. Соответственно, осы жерде қазір минус 8-ді алатын болсам, онда мен бұл екінші жолмен екінші бағанның қиылысы деп алам. Сол кезде менде минус 8-ді алады екен. 2 деп алатын болсам, менде осы санды береді екен. Вот минус 8 шығып жатыр. В принципе, осы адрестерді білетін болсақ, и осы жерде, яғни мынау қазір қанша қатардан, қанша бағандан тұратын білетін болсақ, и в принципе, массив пен матрицаның айырмашылығы қалай болады деп айтатын болсақ, соны ажырата алатын болсақ, ол бізге өте күшті ақпарат, және оның барлығы қазірге жеткілікті деп ойлаймын. Енді былай, біз қазір осы элементтердің барлығын толтырып жатыр, қазір қолмен бердік. Ал егер де мысалға біз оның қатар санын білмейтін болсақ, қалай толтыратын едік? Соны толтырудың бір 3 түрлі жолын көрсетейін. Ең бірінші жолы, кәдімгі біз білетін from array, import array, и осы жерге біз толтырамыз. Қараңыздар, a тең array деймізді. Осы жерге нені береміз? Оның типін береміз, типі integer. nmnm map int input .split. Енді осы жерге былайдан толтырам, қараңыздар. A деймін, осы жерге 2 тікжақша ашып алам. Міндетті түрде бірінші 0 мен for gt in range m, одан кейін бар for it in range m деп алу міндетті түрде. Себебі басқалай алсақ, бізде толған кезде, яғни қатармен бағанның саны орны ауысып кетеді екен. Қазір print a дейтін болсақ, мысалға қазір 3-те 3 деп беретін болсақ, бізде қараңыздар этаж үйлер, яғни бір қатарға шығып кетіп жатыр. Бізге этаж болып түсу үшін былайынан жазамыз. For i in a и print i болады. Бұл кезде бізде барлығы өзінің этаждарына түседі. Мысалы 3-те 3 дейтін болсам, менде қазір негізі данный момент матрица болып тұр. Ал көбіне бізде 3-те 4 деп келе салу мүмкін. Или наоборот 4 қатар, ал 3 баған болу мүмкін. Яғни осылайдан тола беру мүмкін. Енді қараңыздар, тура осыны мен қазір толтырамын. Енді адамдар енгізем. Менде адамдар ішіне кіргізем. For g in range m болады. Яғни бірінші мынау 0-ші этажға барады да, әр бағанға мәндер береді. Енді a, i, g болатын болса, тең болады int input. Неге int input? Себебі оның типі integer болу керек. Сөйтемізді соңында бітем. Print біреу жіберем. Сөйтемді for i in a деймді. Print i дейм. Например, 3-те 4 дейм. Толды қазір 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Барлығы, яғни бізде бір қатарға толып кетті. 1, 2, 3, 4, 0-ші этаж, 5, 6, 7, 8. Бізде ол бірінші этаж, мынау бізде екінші этаж. Екінші этаждың мынау бізде 0-ші бағаны, екінші этаждың бірінші бағаны, яғни бізде
мына екінші этаждың, точнее бірінші этаждың үшінші, яғни точнее нөлден бастасақ екінші бағаны болып жатыр. Яғни всегда санақ нөлден басталады. Нөлінші этаж, бірінші, екінші. Бұл бізде бірінші жолы, бұл бірінші жол. Бірінші жол. Енді екінші жол бар. Екінші жол бізде былай болады. Рандомды сандармен толтыру. Ол үшін не бар? Мен бүйтем. From random import randint деп толтырам. Сүйемінде мыналардың барлығы, яғни керек емес. Мынаның барлығы керек емес. Себебі мен нөлдің орнына осы жерге randint деп беремін да. Бірмен, мысалға 10 деп айта салайын, бірақ осы жерге любой диапазон беруге болады, и сол жердегі сандармен өзі автоматически толтырады. Бізге бар болғаны қанша қатар, қанша бағаннан тұратын берсек жеткілікті болды. Осы бізге бар болған тапсырма бізде осы 3, 10, 1, 9, 11, 7, 1 деген сияқты есеп мысалға толып берді. Осы жерден даже минус 5 пен 10 десек, значит минус 5 пен 10 аралығында мысалға толады. Мына бізде, в принципе, осылайдан шығады. Тағы да бір, бұл бізде екінші жол болды. Ал енді қараңыздар, енді үшінші жол бар. Үшінші жол вообще керемет, енді ол жол. Оны біліп алсаңыздар, өздеріңізді крутой бір программистпіз деп санасаңыздар болады. Деп қоясында. Жоқ, негізі ода емес, мақсат, яғни өзінің алгоритмді программированияға ұсына білу. Яғни біздегі ең өтімді нәрсе осы. Так, бүйтеміз. Ол бізде былай болады. Қараңыздар. Осы уақытқа дейін бізде мынандай нәрсе болған. Тең list осының ішіне map int input .split дегенді, если что, білетін болсаңыздар, сіздер біз осыны неде өтетін едік, бір өлшемді массивте өткен болатымыз. Тура осыны біз енді генераторға кіргіземіз да, for i in range n деп енгіземіз, m-ді енгізбейміз. Яғни m не үшін керек дейтін болсаңдар, бұл бізде есеп шығарған кезде керек болады. Қазір пока что тимей тұрасыздар, но когда есеп шығарасыздар, сол кезде керек болады. Данный момент оның осы жерге түкқасы жоқ, себебі list map int input бұл осының орнына бағандарды беріп отыр. Мысалы 3-те 4, 4, 5, 6, 7, 15, 16, 18, 3. Мына осылайынан қатар толтыруға болады. Бір нюансы бар бұл жерде, яғни сіз баған санын өзіңіз туралап беру керексіз. Егерден бұлда бір нюансы мынандай толтыруға болады. 3-те 4 деп былай бердік, бірақ та біз осы 4-тен мысалға көп қылып былайынан беріп, мына жерге біреу, екеу беріп, мына жерге біреу беріп, осылайынан істесек те болады. Яғни бұған бәрібір қалай толтырады, яғни оның барлығын этаждарға не планомерно қосып кетуі мүмкін. Сол себепте, яғни қалай толтырып жатсыз, соған мұқият мән беру керек. Олай болса, былай жасайық. Бұл жерде бізде мынандай нәрсе бар. Мына кодтар, мына жерде кодтар бар, в принципе, осылармен таныс болсаңыздар болады. Ал бізде негізі мынандай нәрсе бар, қараңыздар. Өзі матрицалармен жұмыс істеген кезде көбіне келетін мынандай нәрсе бар. Мынау бас диагонал, одан кейін бас диагоналдың жоғарғы жағы, бас диагоналдың төменгі жағы, бас диагоналдың одан кейін ондай жағы жоқ екен ғой, тек жоғарғы және төменгі жағы болады екен. Бұл жағы, оң жағы деп ұрайын деп тұрмын қазір. Одан кейінгісі жанама диагонал бар, жанама диагоналдың жоғарғы жағы и төменгі жағы бар. В принципе, негізі мынаны қазір мен осыны ерімей сіздерге түсіндірейін, каким образом яғни бізде болатыны. Былай жасайық. Miro дейік та. Miroның ішіне кірейік, continue with Google. Былай жасайық. Бұлардың барлығын қалай шығып жатқанын біз яғни көріп отырмасақ өте қиындау. Былай істейік. Так, например, айтайық та, біз массивіміз қазір данный момент мынандай болсын. Так. Мына 5 бағаннан 5 қатардан тұрсын да. Сол кезде бізде былай болады, қараңыздар. 0, 1, 2, 3, 4 болады. Значит, соответственно, бізде баған саны 0, 1, 2, 3, 4 болады.
Енді қараңыздар, мына бізде IT, мына бізде GT. Енді осылар қиылысқан жерден, яғни элементтің адресі пайда болады. Мынау бізде 0-ші жол, мына бізде 0-ші баған. Мынау бізде 0-ші жол, 0, яғни мынау 1-ші баған. Мына 0-ші жол, 2-ші баған, 0-ші жол, 3-ші баған. Мынау 0, 4. Мына жерде, ойбай. Мынау бізде 1-ші жол ғой. 1-ші жол, 0-ші баған. Мына жерде естір, что видеода тұррррр кететін мынандай бар, тездетпейтін нәрсе болмайды. Асықпай қарап отырасыздар. Мен уақытын бөліп алдым, сіздер де қарап, уақыттарыңызды бөліп қарап отырыңыздар. 1-ші жол, 2-ші баған, 1-ші жол, 3-ші баған, 1-ші жол, 4-ші баған. Тура осылайынан тұррррр кетіп баратқан жоқ. 2-де 1, 2-де 2, 2-де 3. Бұның барлығы не үшін қазір сызып жатырмын? Когда біз шарт жазған кезде мағынасын түсіну керек. Біз 3-де 2, 3-де 3, 3-де 4. И 4, 0, 41, 42, 43, 44. Енді осы жерде қараңыздар. Бас диагонал дегеніміз, ол бізде мына жер қиып жатқан өрнек та. Сонда осы қиып жатқан өрнектердің адресін қазір жазатын болсам, ол бізде 0-де 0, 1-де 1, 2-де 2, 3-де 3 и 4-де 4. Қарап тұрсаңыздар, мына IT мен GT-ның мәні тең, яғни шартта да тура солай береміз. Сонда қазір бетейік. Пока что мынаның барлығын 0 мен толтырайық. Так, A тең, екі жақша берем. 0 for G in range M и for I in range M N болады. Так, 0 мен толды. 0 мен толғаннан кейін бітем. Енді екінші for берем да. For I in range N системді, так, біріншілігі бір принт пустой принт бере алайын, арасын ашу үшін. Арасын былайынан бүйтіп сызық бере салайын, чтобы арасы үзілгенін білу үшін. Осының ішіне for G in range M берейін. Так, егерде қараңыздар, енді бүйтем. Барлығы қазір 0 мен толып тұр. Енді бүйтейін. Бас диагоналды сәл өзгеше қылу үшін былай. If I тең G-ға болатын болса, AI и GT тең болсын, мысалға, например, мысалға 1-ге тең болсын. Сонда бізде қазір сценарий бізде мынандай болады. In A print, например, 4-те 4 и бізде шығып тұр, не шығып тұр? Мына жер бөлінген, и бізде бас диагоналды қарайтын болсаңыздар, былайынан шығып тұр. Қазір біздегі мысалмен сәйкес келу үшін былайынан берейік, сол кезде бізде не болады? Нормально болады. Мынаны сәл ұзартасам болады екен. Былайынан бересім болады. Деп жүтерік басын арасында. 5-те 5, мұны қараңыздар, бас диагоналды қиып өтті. Енді бас диагоналдың жоғарғы бөлігі дегеніміз, бұлар осы 1-дің үстінде тұрған сандар. 1-дің үстінде тұрған сандардың біз адресін алып көрейік. Ол бізде 0 мен 1, 0 мен 2, одан кейін 0 мен 3, 0 мен 4, кейін 1 мен 2, 1 мен 3, 1 мен 4, потом 2 мен 3, 2 мен 4, и потом 3 мен 4. Сонда қарап тұрғандарыңыздай, мыналардың барлығында мынау GT именно мынадан гөрі мынау артық болып келіп жатыр. Соответственно, бізде егер де IT GT-ден кішкентай болатын болса, значит, бұл бас диагоналдың жоғарғы бөлігі дегенді береді. Сонда бізге шартты былайдан енді былайна жерден өзгертем енді. Leave, типа иначе если и кішкентай болатын болса GT-ден, соответственно, IG тең болсын, мысалға G тең болсын, мысалға, например, 5-ке тең болсын, сонда жоғары жағы 5-ке тең болады. Так, мынаны өшіре салайын, чтобы әдем көріну үшін. 5-те 5, и бізде шығып тұр. Мына жер бас диагонал 1 мен, бас диагоналдың жоғары жағы 5 мен толып тұр.
Мынаны енді келесі шартты былайдан else деп бере салуға болады, бірақ бізде олай жасамаймыз, біз таза еңбектенеміз. Енді мына жағын қарайтын болсаңыздар, просто мына жағы ит жағы мынау мынадан үлкен, мынау мынадан үлкен, мынау мынадан үлкен. Яғни бізде мына жақ наоборот. Бұл жағында наоборот ит үлкен болып тұр GT-ның. Значит, бұл ит егер GT-дан үлкен болса, бас диагоналдың ол төменгі бөлігі деген сөз. Сонда, соответственно, бізде былай болады. If ит үлкен болса GT-ден, онда IG тең болсын. Мысалға, көрінетін бір сан 7 деп айтайын. Сөйтесенші. Бұл кезде бізде сан уже басқаша шығады. 5-те 5. И бізде шығып тұр мына жоғарғы бөлігі 5-тер, и төменгі бөлігі бізде 7, ал бас диагоналдың өзі 1-лер шығып тұр екен. Енді келесі шартты қараймыз. Келесі шарт ол бізде былайынан. Так, өшпей қалса болмас. Ой, білген нәрсе бұны. Так, бейдік. Енді былай істейміз. Қараңыздар. Осы жерде біз мынамен алайық та жанама диагоналды сызайық. Жанама диагоналды сызатын болсақ, ол бізде мынандай адрестерді береді. Так, ол бізде береді 0 мен көрінбейді бұны қыз. Так, 0 мен 4-ті береді, 1 мен 3-ті береді, 2 мен 2-ні береді, 3 пен 1-ді береді, 4 пен 0-ді береді. Байқап тұрғандарыңыздай, барлығының қосынысы қаншаға тең? 4-ке тең. Соответственно, бізде мынандай шарт шығады. Бізде егер мынау 5-ке тең болатын болса, ит мен GT-мен, сонда бізде былай мынандай шарт шығады, қараңыздар. Егер де ит плюс GT тең болатын болса, n-1-ге деген шарт шығады. Соответственно, осы кезде бізде жанама диагоналды құруға болады екенбіз. Онда біз екі шартты өшіреміз. Темізді мынайға шарт береміз. Егер i плюс g тең болатын болса, n-1-ге болатын болса, онда біз 1-ді берейік. Оны өшіре салайық. Бердік 5-те 5. Изначально мынандай болған, кейін барып оны 1-лерге ауыстырамын мен. Сол кезде бізде жанама диагонал шықты. Жанама диагоналдың жоғарғы бөлігі и төменгі бөлігі бұл бізде былайынан болады. Тура осы бағанағыдай бас диагонал сияқты тең болады, немесе үлкен, немесе кішкентай болады. Яғни тең немесе кішкентай болатын біз мына жерден спокойно бөлуге боламыз. I плюс G мына жерде бетон кішкентай болады, а мына жерде бетон үлкен болады. Сенбесеңіздер, барлығын қосып азайтсаңыздар болады. Так, сонда шарт бізде былай болады. Тура осыны аламын. Ел деймін да. Мына жерге кішкентай болатын болса, значит, бұл бізде жоғарғы бөлігі. Соответственно, мына жерге бермеппін. IG тең болсын, например 6-ға. Elif наоборот үлкен болса, онда IG тең болсын 8-ге болсын, мысалы. Тең болсын 8-ге. Сол кезде 5-те 5 дейтін болсақ, бізде жоғарғы бөлігі 6-ға тең, төменгі бөлігі 8-ге тең болып шықты. В принципе, негізінде осы бізде бар білетініміз, и осы жерде сізге мынандай есеп шарт берсем болады. Бірінші тапсырма, одан кейін 2-3-ті шарт берсем болады. Бірақ бұны мен практика сабағында көрсетейін, себебі мына видеоның өзі ұзақ болып кетіп жатыр. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған информативға